Лирикалық бағыттағы әндерді шырқап, көрерменнің көз айымына айналған Дана Кентай махаббатын әлі кездестірмеген. Жас болса да өнерге бас болып жүрген әнші бүгінде талай жігіттердің арманы. Ендеше Дананың ер азаматтарға қояр талабы мен талғамы қандай? Бірге білейік. Кастрольдік турнемен арқаланы аралап, халықтың батасын алған Дана Кентай енді актриса ретінде көрермендеріне танылмақ. Отандық телехикаялардың бірінде жарияланған кастингке қатысып бағы жаныпты. Әншінің айтуынша, рөлге таныс тамыр арқылы емес, өнерге деген шынайы сүйіспеншіліктің арқасында таңдалыпты. Қазір үлкен 120 сериалық сериал басталды. Ең алғаш рет бұндай жаңағы масштабны дейді, үлкен сериал 120 серия және 70 минуттан. Сол жақта мен бас рөлдердің бірін сомдап жатырмын. Сондықтан маған енді әншіліктен қарағанда өте қиын болып жатыр. Себебі бұл жерде ұйқы да бар, физически шаршау да бар, енді уақыт мүлде жоқ. Сондықтан күнделікті кәдімгі сол актерлығымды шыңдап, шыны керек өнермен өнер қосып жатқан жайым бар. Дана өнерден өз жолын тапқан жас өнерпаздардың бірі. Оның қай салада мықты екенін алдағы уақытта көрерменнің өзі шешер. Ал өнер иесіне қай бағыт жанына жақын? Жалпы екеуі де қатты жақын. Неге өткен мюзикл деген мамандық бар ғой, кейбіреулер мюзиклда оқиды. Олар актерлық жағынан да өзін көрсетеді, ән де айтады мюзиклда. Сондай сияқты менде де. Маған ұнайды кәдімгідей. Ән айтқан кезде де мен мысалы клиптарда ол кішігірім актерлық шеберлік керек клипқа түскен кезде. Сондықтан сол кезде де жан тәнімен айтқан кезде, сахнада тұрған кезде барлығы актерлық шеберлік. Сондықтан екеуі ара бір алшақ не емес, дүние емес, барлығы сол бір қазанда қайнап жатқан өнер. Мен барып бір инженер немесе бір косметолог болып жатқан жоқпын ғой, сондықтан осы өнердің айналасы соны қатты қиын соғып жатқан жоқ. Жеке өмірін ойлауға Дананың уақыты жоқ. Түсірілімге дайындық, одан қалды жоспарланған гастрольдік сапарлар тағы бар. Ал өнер жолы ауыр жол деп тегін айтылмаса керек. Дегенмен шығармашылығына мықтап кіріскен жас өнерпаз шынайы махаббатын жолықтырса, осы жылы тұрмыс құруға дайын. Әрбір қыз баласы үшін өнер емес отбасы бірінші орында тұру керек деп санайды ол. Енді мен жолықтырдым деп кезінде ойлағам. Менің адам болмай шықты. Өкінішке орай, жаңа өмір бастасам деген ой, ең бастысы шығармашылыққа көңілімді көбірек бөлсем енді. Тек қана сол махаббатпен деп отырып жылап не қыла бермей, кішкене сол қазір актерлығым да бар, басқам да бар. Сондықтан бәрі бір жаратушының еншісінде. Бүгін өзім соны ғана ойлап ем, сондықтан барлығы сол бір жаратушының қолында маңдайымызға жазған болады. Жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек демекші, өнер иесінің ер азаматтарға келгендегі талғамы қандай? Қарапайымдылық. Өте мықты бола тұра, өзі мықты бола тұра қарапайымдылығын сақтап қалатын жігіттер ұнайды. Мен жасадым, мен істедім, мен осындайға жеттім дегендер онша ұнай бермейді. Ол қарапайымдылық. Ол қарапайымдылық неден келеді? Имандылықтан келеді. Сондықтан иманы мықты болса, жаратушыдан шын қорқатын болса, ол адам баласына жалпы зиянын тигізбейді деп ойлаймын. Кішіпейіл болады, иә, қол ашық болады, барлық жігітке тән мінез болады деп ойлаймын. Сондықтан ең бастысы менің қорғаным бола алатын. Айта кетейік, Дананың мінезі де оңай шағылатын жаңғақ емес. Мен өте мінезді қыздың қатарларынан жатамын. Сондықтан кез келген жігіт маған жақындай алмайды негізінде. Өйткені көрініп тұрады жаңағы. Басқа қыздарға бүйтіп былай-былай сөйлесе, маған олай сөйлей алмайды. Мен өзім байқап жүрмін соңғы кезде. Мүлдем олай сөйлей алмайды. Өйткені кәдімгідей мінезім қалыптасқан, кішкентайымнан ішкі мен дегенім бар. Сондықтан маған келетін болса, сол мықты жігіт болатын шығар деп ойлаймын. Менің қорғаным болатын, мені сол мен екі жағым бар ғой, енді мықты жағым бар, әлсіз жағым бар. Сол әлсіз жағымды көрсете алатын, соған сол әлсіз жағымды көтере алатын, сол маған таза сол кәдімгі бір қалай айтсам болады, ағам да, әкем де, жарым да болатын адам болса деп армандаймын. Ендеше өнер иесіне талғамындағы болашақ жарын тезірек жолықтыруды тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Айболат Жекебай, Хедлайнер.